Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kımbatlı balalar. Biz bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan sabahlarımızda odan ari jalgastıramız. Ostan aldıngı sabahımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamber bolğandan kiyingi Mekkelik kezeñimen tanısuudu bastaган bolatınbız. Äri osı sabahta biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga köp kudayşıl Qurayştıktar öte ülken zardaptar tigizgenin, onu sözdermen, bükül amaldarmen, türlü aylalarmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga karşı çıkkandığın және оның сахабаларын тіпті өлтіргендігін және оларды қинағандығы туралы танысқан болатынбыз. Әрі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларына осы көрсетіп жатқан мүшриктердің қинаулары төзгісіз болғаннан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларға Эфиопияға көшуге рұқсат берді, әрі әмір етті. Сөйтіп Эфиопияға екі көшу болды. Бірінші көшуде biz айтқанымыздай 12 ер адам, 4 әйел кісі көшті. Солардың ішінде ардақты салиқалы халифалардың бірі кейіннен сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның күйеу баласы Усман ибн Аффан болды. Содан кейін екінші Эфиопияға көшуге 83 ер адам мен 18 әйел көшті. Оларды Негус деген Эфиопияның патшасы өте жақсы қабыл етті. Әрі Құрайштықтар сол көшіп кеткен мұсылмандарды қайтару үшін сол Негуске елшілер жіберген кезде Негус олардың елшілігін бос кері қайырды. Яғни мұсылмандарды оларға бермеді және еліне қайтармады. Міне осындай өте ауыр жағдайда исламның алғашқы 6 жылы өтті. Яғни 5 жылы өтіп 6-шы жылы бастады. Міне сол жыл ислам үшін және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабалары үшін бір жеңілдік жылы болды. Өйткені Алла Тағала исламды Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям көкесі Хамза ибн Абдул-Мутталиб радиаллаху анху мен күшейтті. Ол Құрайштықтардың ішіндегі ең күшті ер адам болатын. Әрі ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның арыстаны деген атаққа ие болған Асадуллах және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны жәннаттың шахидтерінің мұрзасы деп атады. Әрі біз де осыған куәлік етеміз, өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге соны айтты. Әрі сол Хамза Абдул-Мутталиб арқылы Алла Тағала өзінің елшісін күшейтті. Оның ислам қабылдауы бір ерекше болды. Өйткені күндердің бірінде Абу Джахл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға әдеттегідей қолымен, тілімен зиян тигізіп жатып, бір күні сол Абу Джахл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға қатысты шектен шығып жатқанын бір кісі көрді де, сөйтіп Хамзаға барып, ана жерде Абу Джахл деген сенің немере ініңді қорлап жатыр деді. Сөйтіп өзінің туысқанына деген ашуы мен, яғни ол неге мен немере інімді сондай қорлайды деп сол ашуы мен Хамза радиаллаху анху Абу Джахилге келетті. Сен неге оған тиісесің дейді де, қолындағы садағының ұшымен ананы ұратты Абу Джахилді. Сонда Абу Джахил, ол сенің ата бабаларыңның дінінен бас тартып жатыр, ол осындай дінді қабылдады деп, ол исламға шақырып жатыр адамды, сенің ата бабаларыңның дініне қарсы шығып жатыр десе, сол кезде Хамза, ендеше мен де сол дінді қабылдадым, мен де соның дініндемін деп ашумен Абу Джахилге айтты. Ал содан кейін ол осы сөзінен қайтпады. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға барып, ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух деп куәлік беріп исламды қабылдады.
Міне сол Хамза исламды қабылдағаннан кейін ислам күшейді. Сахабалар алғашқы еңсесін көтере бастады. Ендігі кезеңде құрайштықтар да кішкене қолдарын, тілдерін тыя бастады. Алғашындағыдай кез келген сахабаға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға әлдебір нәрсе тіл тигізуден істеді. Кішкене сақтанатын болды. Тыйылмады бәрібір. Өйткені олар көпшілік еді ғой. Олар соңына дейін тыйылмады. Кейін, содан кейін Аллах тағала исламды Омар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анхумен күшейтті. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үнемі Аллах тағалаға дұға етеді. О Аллах, исламды екі Омардың біреуімен күшейтші деп. Сонда екі Омардың біреуі Абу Джахил болатын. Екіншісі Омар ибн аль-Хаттаб болатын. Бірақ Аллах тағала Омарды осыған абзал көрді және оны исламмен ардақтады. Және исламды мұсылмандарды Омардың исламды қабылдауымен күшейтті. Сөйтіп Омардың исламды қабылдауы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның дұғасымен болды. Хамза мен Омар исламды қабылдағаннан кейін алғашқы мүминдер күштілеу болды. Құрайштықтар болса, өздерінің мүминдерге қарсы дұшпандығында азғантай болса да ұстамды болды. Яғни шектен шығуға болса, аз да болса аяқтарын тартатын болды. Бірақ міне осындай тікелей, яғни тікелей қолын немесе тілмен зиян тигізуге олар шамасы жетпегеннен кейін және осының ешқандай әсері болмағаннан кейін құрайштықтар ендігі кезеңде экономикалық қысым көрсетуге кірісті. Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға одан сайын көбірек зиян тигізуді көздеп, оның отбасына, ағайын туысына, Бану Хашим руына түгел блокада жариялады. Яғни олар өздерінің, яғни Бану Хашим тұратын не болатын, мөлтек аудан болатын. Меккенің ішінде Бану Хашим тұратын жер бөлек болатын. Міне соны олар қоршады. Сөйтті де басқа рулардың барлығына оларға еш нәрсе сатуға болмайды. Олардан еш нәрсе сатып алуға болмайды. Олардың мөлтек ауданына еш нәрсе кіргізуге, тамақ, азық, түлік, су еш нәрсе кіргізуге болмайды. Тыйым салды. Және кім солармен сауда саттық жасайтын болса, араласатын болса, қыз беретін болса, қыз алатын болса, түгел блокадаға қойды. Онда оларды жазалаймыз деді. Сөйтіп олар Бану Хашим руынан не талап етті? Пайғамбарды, Мұхаммадты бізге беріңдер. Одан бас тартыңдар. Сонда біз сендерді блокададан шығарамыз деді. Бірақ Абу Талиб, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көкесі, сол рудың басшысы бұны істемеді. Өйткені ол әпір болса да, мүшрик болса да, бірақ Абдул Муталиб деген оның әкесі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам атасы, ол пайғамбарды оған қайтыс болудан алдын аманат етіп тапсырып кетті. Ал арабтар о баста тіпті исламға келгенге дейін не болатын? Олардың ер адамдары сөзінде тұратын. Егер сөз беретін болса, аманат алатын болса, аманаттарында бекем болатын. Міне осы неде блокада кезінде Абдуллах ибн Аббас деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көкесі Аббастың баласы туылды. Кейіннен сол Абдуллах ибн Аббас ең ұлы тәпсірші болады. Ол ислам әлеміне ең белгілі Құранды тәпсірлейтін адам болады. Осы блокадада болу, экономикалық тұрғыдан блокадада болу пайғамбарға және оның туысқандарына, оның отбасына өте ауыр болды. Осы блокада біткен кезде ол 49-ға толған болатын. Міне осы блокада қалайша аяқталды. Блокада аяқталудан бұрын Алла тағала сол мүшриктер келісім жасаған әлгі қағазды олар қағбаның қабырғасына іліп қойған болатын.
Yani sol kabırğadağı sol kağızdı termittir degen kumırsqa sıyaqtı bir meseleler var. Olar jep koydu. Tek Allah'tın atı men Allah degen sözlerden başkasının bärin jep koydu. Yani bu müşriklerge körsetildi. Sender dürüst emes dep. Söytip olardın arasına ne salındı? Arazdık salındı. Olar osı närseden qorqa bastadı. Sütti de olardın kebiri bas tarttı blokadana. Bırak osı blokada öte ağır boldı. Sodan kiyin, bir aydan kiyin Abu Talib qaytıs boldı. Oğan 87. Ol 87 jasta boladın. Sodan kiyin bir şama uaqıttan kiyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ayeli Hadija anamız Allah o razı olsun qaytıs boldı. Mine osı jıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömür tarihinde qayğı jılı dep ataladı. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям бұл жылы өзінің екі қамқоршысынан, екі ең жақын адамынан айырылды. Абу Толиб оның көкесі, оның мүшриктерден қорғаушысы еді. Мүшрик болса да өзі, ол оларға не бермейтін, рұқсат бермейтін. Мүшриктер қанша оған келсе де, бізге Мухаммадты бер, айырбаста, біз оның орнына саған басқа біреуді береміз. Деп ол бәрібір көнбейтін. Al Khadija anamız oğan bükül mal mülkümen, özünün jılılığımen, özünün adaldığımen bükül ömürün bağıştadı. Bir jılda ol özünün iki kamporşısından ajıradı. Bırak Allah dağala onu tastap koygan jok. Allah dağala onu osı sınaqtar arqılı paygambarımızdı küşüttü. Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem osı sınaqtardın barlığına Allah'a degen ümitpen және сеніммен айқын өтті. Және ол анық сенді. Алла тағала осы істі соңына дейін жеткізетініне. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям Меккеде оған қамқорлық жасайтын, оған оның дінін қабылдайтын ру басшыларынан ешкім болмағаннан кейін ол басқа қалалардан өзіне және Аллаһтың дініне көмекші болатын адамдарды іздей бастады. Сүйтіп ол өзінің еркіндікке жіберген бұрынғы құлы Заид ибн Харисамен бірге Таиф қаласына қарай шықты. Сол жердегі адамдарды, сол қаланың басшыларын исламға шақыру үшін. Ол қаланы бауырлар басқаратын. Яғни үш бауыр, үш ағайындылар басқаратын. Ол сол ағайындылардың жанына барып, соларға барып, исламды оларға істеді, ұсынды. Әрі оларға исламды қабылдауды ұсынды, және өзіне көмек беруді ұсынды. Көмек беруді ұсынды. Бірақ олар бұдан бас тартты, оған сенбеді. Ол сол жерде бірнеше күн болды, бірақ Таифтың тұрғындары оның шақыруына жауап бермеді. Керісінше олар оған өте ауыр зардаптар тигізді. Ең соңында әлгі ағайындылар ол қаладан кетіп бара жатқан кезде көшенің бойына екі жағына ақмақтарды, балаларды тұрғызып қойып, соларға пайғамбарға қарай тас лақтырды. Ардақты пайғамбарымыздың денесі қанады, тіпті оның аяқтары жарақаттап кетті. Сөйтіп ол осы қаладан шығып кетті. Әрі Айша анамыз бірде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям Ухуд шайқасында шайқасынан кейін Пайғамбарымыздан сұрайды. Я Расулуллах, сен үшін ең ауыр күн бұл. Ухуд шайқасы болған шығар. Жоқ, Сыдықтың баласы. Мен үшін ең ауыр күн осы Таиф қаласына барған күн болды дейді. Өйткені мен Меккеден шығып кеткен болатын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям сөзінде. Мүшриктер білді оны Меккеден шығып кеткені. Әрі кім Меккеден шығып кетсе, ол қайтып келуі. Егер оны қауіпсіздік кепілдігімен біреу кіргізбесе, ешкім қайтып кіре алмайтын еді. Ол Меккеден басқа қалаға кетуі мүшриктерге не болды? Сылтау болатын еді. Сен өзің кеттің, енді кірмейсің деп. Сөйтіп ол Таифқа кіре алмады. Таифтың тұрғындары оның шақыруына жауап бермеді.
Сүйтіп, ол сол Таифтан қайтып келе жатқан кезде Алла Тағала оған екі періштені жіберді. Жібриил мен тау періштесін. Сонда тау періштесі оған: "Я Расулуллах, сенің қауымың саған не істеп жатқанын Аллах көрді" деді. "Және мені саған жіберді" деді. "Егер қаласаң, әмір ет" деді. Мына екі таудың арасына мынау адамдарды, екі тауды солардың üstüne tastayım dedi. Bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mirimdilikten Peygamber dedi. Ol men bunu kalamayım dedi. Men osı adamların nesilinin, belinin jalgız Allah'a gana kuşuluk etetin adamların şuğun kalayım dedi. Allah'tın elçisi olardan ketip, jene sol jolda oğan Adas attı bir Hristiyan kisi joluqtı. Ol onun paygambar ekendigin tanıdı. Odan paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem, "Sen kimsin? Sen kay jerdensin?" dep edi. Ol Yunus aleyhisselamın jerinen ekendigin aytdı. Süytip paygambarımız oğan, "Endişe sen Yunus ibn Matta'nın jerlesi ekensin qoy" dedi. Aldı Adas, "Siz onu qaydan bilesin?" dedi. Ol paygambar dedi. "Men de paygambarmın" dep. Sol kezde әлгі христиан кісі пайғамбарымызға иман келтіріп, шахада айтып, исламды қабылдап, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның аяғын жуды дейді кейбір риуаяттарда. Сөйтіп, бұл да Аллаһтан пайғамбарымызға деген бір шұбату болды. Сөйтіп, ол Меккеге келген кезде Зайд ибн Харисаны Меккедегі Әл-Мутаим ибн Хади деген кісіге жіберді. Ол мүшрик болатын. Сүйтті де, "Мені қамқорлығыңа, қауіпсіздік кепілдігін беріп, мені Меккеге кіргіз" деді. Сүйтіп, Әл-Мутаим ибн Али өзінің балаларын жинап, қару-жарағын тағып, Меккеге шығып, "Уа құрайштықтар, мен Мухаммадты өзімнің қауіпсіздік кепілдігіме алдым" деді. Яғни ешкім тие алмайды енді оған. Сүйтіп, ол оны үйіне дейін шығарып салды. Сүйтіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Таифтан Меккеге қайтып келді. Әлгі айтқанымыздай, Меккеге қайтып келе жатқан кезде ол Адас деген кісіні көрді, әрі ол оны пайғамбар деп таныды. Және осы жолдан, яғни Таифтан Меккеге келе жатқан кезде Алла Тағаланың қалауымен тағы бір мұғжиза болды. Нахле деген жерде оған жындар жіберілді. Ол жындар Насибиюн тайпасынан болатын. Олар жетеу болатын. Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Құран оқығанын естіп, соған таң қалып, бұл Аллаһтың сөзі екендігіне иман келтіріп, исламды қабылдады. Кейін ол өзінің денесі мен және өзінің рухы мен түндердің бір түнінде Әл-Ақса, Иерусалимдағы Әл-Ақса мешітіне істеді, алып барылды. Әрі содан кейін түнде өзінің денесі мен және рухы мен ол жетінші аспанға көтерілді. Сол жерде Аллах Тағала онымен сөйлесті және оған 5 вақыт намазды бұйырды. Бірақ бұл туралы хадисті, бұл өте ұзын хадис. Сол хадисті біз келесі сабақта иншалла алатын боламыз. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайдалы білім, қабыл болатын амал, адал ризық беруін және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям туралы білуімізді, соның өнегесіне ілесуімізді, соны сүйіп жақсы көруімізді және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, адам кімді сүйсе, кімді жақсы көрсе, қиямет күні сонымен болады дегендей, бізге де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірге, шыншылдармен бірге, шәһидтермен бірге, сахабалармен бірге, мүминдермен бірге жәннаттың фирдаус бақтарында болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханака аллаһумма бихамдик, шхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука. وأتوب إليك.